еліміздің қарулы күштерінің әскери қызметшілері Біріккен ұлттар ұйымының әскери бақылаушылар курсы бойынша даярлықтан өтіп жатыр деп хабарлайды Егемен Қазақстан. Жапталық курс полигондағы практикалық сабақтармен аяқталады. Онда тыңдаушылар шабуыл кепілге алу кезіндегі әскери бақылаушының іс-қимыл алгоритмін пысықтайды. Офицерлерді курстық даярлықтан өткізудің мақсаты түрлі жағдайларды модельдеу және әскери қызметшілердің ішкі жағдайы тұрақсыз, дағдарысқа ұшыраған елдерде бітімгерлік миссияны орындау барысындағы күйзеліске төзімділігі мен әрекет ету қабілетін дамыту. Сонымен бірге әскери қызметшілер әуеден патрульдеу, қолдан жасалған жарылғыш құрылғыларды табу, жаралыларды эвакуациялау, келіссөз жүргізу сынды тапсырмаларды орындайды. Оқыту курсының қорытындысы ретінде кешенді оқу-жаттығуы өтеді. Онда тыңдаушылар Біріккен ұлттар ұйымы әскери байқаушыларының бітімгерлік міндеттер кешенін орындап, оларды іске асырудың түрлі тәсілін қолданады. Үндістан конституцияға өзгертулер енгізу туралы заң жобасын бірауыздан қабылдады. Бұл өзгертулер әйелдердің құқықтарын кеңейтуге бағытталған деп хабарлайды Халса Вокс. Енді құжатты мемлекеттің президенті мақұлдауы тиіс. Бұған дейін Үндістан басшысы Драупади Мурму бұл өзгерістерді қолдайтынын білдірген болатын. Квота енгізуді қолдап 454 депутат дауыс берсе, 2 депутат қарсы шыққан. Бейсенбіде жоғарғы палата 1 сағаттық талқылаудан кейін заң жобасын бірауыздан мақұлдады. Заң жобасы төменгі палата, штат ассамблеялары мен кейбір одақтық аумақтардың барлық билік органдарындағы орнының 1/3-ін әйелдерге беруді көздейді. Бұл норма тек 15 жылға енгізілмек, әрі қарай парламент оның мерзімін ұзарта алады. Бүгінде Лок Сабхада әйелдердің үлесі шамамен 15% болса, 28 штаттың ассамблеяларында бұл көрсеткіш 9%-тен аспайды. Билеуші Үндістан халықтық партиясы мен оппозиция арасындағы негізгі дау норманың күшіне ену мерзімі төңірегінде өрбіді. Әйелдердің заң шығарушы органдардағы өкілдігі үшін квота енгізу тек келесі санақтан кейін ғана жүзеге асады деп күтілуде. Демек, конституциялық өзгертулер күшіне тек 2027 жылы енеді. Өйткені 2021 жылы өтуі тиіс халық санағы COVID пандемиясына байланысты жүргізілмеді. Ал келесі науқан 2026 жылға белгіленген. Дегенмен үкіметтегі дерек көздердің мәліметінше санақ 2024 жылғы жалпы сайлаудан кейін бірден өткізілуі мүмкін. Олай болса, ереже ертерек күшіне енуі де ықтимал. Италия билігі баспана беру туралы шешім шығарғанша мигранттар ел аумағында емін-еркін жүріп тұра алады. Алайда бұл рұқсатты алу үшін 5000 еуродан төлеуге тура келеді. Бұл туралы Il Messaggero газеті жарияланған құжатқа сілтеме жасап хабарлайды. Мигранттар уақытша ұстау изоляторында қамалмау үшін бұл соманы төлей алады. Баспана сұрағандардың өтініштері 4 апта ішінде жеделдетілген тәртіппен қаралады. Өтініш қабылданбаған жағдайда қаражат мигрантқа қайтарылады. Төлем мигранттың өтініші қаралып жатқанда Италия аумағынан шықпауының және елде қалуға рұқсат берілген жағдайдағы ең төменгі қаржылық кепілі болып табылады. Италияның ішкі істер министрлігі мұндай шараның әкімшілік қамауға алуға балама болатынын атап өтті. Сондай-ақ бұл жаңашылдық репатриацияға жататын мигранттарды ұстауға арналған жаңа орталықтағыларға әсер етпейді. Торджем Биофарма мамандары 2030 жылға қарай тіс өсіруге арналған әлемдегі алғашқы препаратты жасап шығармақшы. Бұл жапондық стартапты Киото университеті қаржыландырады деп хабарлайды Киото ақпараттық агенттігі. Мамандар ауыз қуысындағы тіс бүршігінен тұтас ұлпаның түзілуіне әсер ететін дәрі жасамақ. Бұл рудименттер толыққанды тіс ретінде қалыптасуға қабілетті. Бірақ көп жағдайда олар жай ғана дамуын тоқтатып, уақыт өте келе мүлдем жойылып кетеді. Ғалымдардың пікірінше, олар ойлап тапқан препарат тіс тұқылдарының даму процесін тоқтататын ақуыздың әсерін тежеуге бағытталады. Яғни бұл рудименттер түсіп қалған тістердің орнын басуы тиіс. Торджем Биофарма қызметкерлері 2018 жылы жүргізген сынақ барысында тышқандар мен күзендердің тістерін дәл осылай өсіре алды. Енді препараттың қауіпсіздігі мен тиімділігін растау үшін адамдардың қатысуымен алғашқы клиникалық сынақтар 2024 жылдың жазында басталады деп жоспарланып отыр.